Ассалаумағалейкум ағайын. Ұлттық арна эфирінде бүгіннен бастап жаңа жоба «Ұлы дала сазы» бағдарламасы. Мақсатымыз қазақтың дәстүрлі музыкалық өнерін насихаттап, атадан балаға жеткен қымбат қазынамыз ән, күй, жыр термелерді өздеріңізге ұсыну. Бұл жоба арқылы ұлт өнерінің дамуына үлес қосқан аға буын әнші, күйші, термешілермен қайтадан қауышып, олардың ізбасарларының өнерін тамашалайсыздар. Ендеше әр жексенбінің кешінде 21:00-де «Ұлы дала сазы» бағдарламасын көріп, рухани ләззат алыңыздар. Қазақтың ән күйі барда қазақ елі мәңгілік. Ал біз бастаймыз. Жер шоқтығы
ақша бау, бауырыңа да бар 80 күл, исің жопарын қидай. Жібек желем ақ жетпес көкше тауда өскен жереме жер шоқтығы көкше тау талғарағай бақша бау бауырыңа да бар 80 күл исің жұпарын қидау бауырыңа да бар 80 күл сен жопаран қида. Namah kalau
сөздің масалын көрме, ешқан далаға алмайтын құс пен тең болар. Кепесі қабылға сезін, жақсының сөзі ем болар. Нағыз зілмар сөйлесе, есеткен адам таңданар. Жай жүргенде бәрі дат шапқанда шама аңдалар. Халық ішінде қадірлі үнем деп басқан қадамы, тимеген жерге табаны теңселген не бір жорға бар. Сөзі ұнамай сарыбай сәдір әзілі кеш, және дағы бейме кіш, тапсалмаған таусылай, сағасы терең арналар. Сарман ұлы аяғаны табылған сөзің бойадан, көңілі шалқар күлмен тегі үйрегі шып қаз мұнар. Бадари өтті толыбай сөз есін тиген дулыға алық құбанар. Шағайса да шағу күшіге байдың сөзінен қауп етіп әркім құрғалар. Алқы басар дұрыңғар алқа деп атты қойғанда қаншама бірақ болса да қарасын көрмей қаңғалар. Есім жүйрің ешіне азы есіткен жан тоймайтын шекермен сөзі парапар. Қара сақал ерім бет құсқалы сөздің кестесі қалан қағаз қолғалса тілмеген жағы құсқалар. Бет ұлы жиен байы ақ домбыра қолғалып шатын ұстай қолданар. Ерегіскен ер болса, екі бір талай жері болса, аянбай шау жолдалар. Абақан кете аман жолы алуа, қардар тағылса шексік туар онда бар. Кекшіден шыққан қош үйрік сүйкім бай менен сүйіндік ән менен сөзін ашарлар. Әрі жырау ән бақсы сөйлеген сөзі тым жақсы сарбайдан шыққан құлназар. Алтын топшан әлі бай кегестен жерге тоқталмай нұсқалы жауап сөз табар. Есен жол жүсіп кісімді сөздері сұлу бішімді жәңөрім жүйрік қозбала. Байлауда тұрған тағы бар таңа айырған жүйрік бар. Қосылған соң шағылар көрінгенмен жарысқан бір шобыр біздің.
мойын ұшар сайдан ай. Қырғын мекеніңнің ай, айытып көлшілей, ай адамның жат болмағай, осыны дайдай ай. Ей, қалдау, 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 қызғайы да, ойбай қызғай да, қара жол мол дегені, шұбырындыңыз болдай, ала жаздай нәр таппай, іздегенім қыз болды ау, бибой, бибой, қызғайы да, ойбай қызғайы да. Шіркінай есіңіл, алсаң ал, алмасаң қойшы, енді құлыр деймісің, шіркінай, шіркінай, өкіді қамша бір күн ай, ой, пәләй, ой, пәләй, ой, пәләй, осылай мекен ай, қызба. Домбыр алып талап қылдым, бересіз қандай баға ұлыңызға. Жаманның көңді көкте жерде басы, алыс қой аңғарғанға век арасы. Жақсының өзі күші, ойы биік, бірдей ме екеуінің мәртебесі. Біреулер мал мен бәрін бөктіріп жүр, айтқанда уақыл нұсқау жек көріп жүр. Жинап ап дүниенің күн қоқырын апарып қырғау түкпеді жүр, әгәгөу түкпеді жүр ай. Біреулер біліп тұрып жет алмайды, аяғын нендей нәрсе арқандап жүр. Көңілі біреулердің бұлытта жүр, ұстауға ай мен күн дау жуықтап жүр. Осының қайсы маған епкіресіз, әкетсем өзім таңдап өкпелейсің. Сүйгенім сүйекімнің ойласаңыз, серігіңіз өнең болсын деп бересіз, әгәгөп деп берерсіз ай. Атың сенің сүйген жар, көңілге көрінген шаға ол сүйген жар.
жауыз сөзіңде, жанарың жанып тұр жалды еткен кезіңде. Сөзіңдей жанарың жанып тұр жалды еткен кезіңде.
Көкшетау кейде қарлау. Қашып болып, қосылып, құмарымды қандырдай. Сүйтіп жүрген сұр шақыз Көкшетаудай қалғандай. Ой, сұр шақыз, енді сен болай. Неше жол жүрсем дағы, денім саудаңай. Дәм тартып осы жолда, баян таудан ай. Әндір-әндір әндірдай, ішімді оттай жандырдай. Ғашық болып, қосылып, құмарымды қандырдай. Сүйтіп жүрген сұр шақыз Көкшетаудай қалғандай. Ой, сұр шағыз, енді сен болай. Келдің әй,
ей алғалай. Сөз базарын құрарға осындай топты көргенде арқалы жүйрік тұрар ма? Ей, осы тұрған әлеумет бізден жауап естуге ынталы бәрі құмар ма? Бұйым деп салса беделді сағы бізден сынар ма? Ай, аға жеңге келін бәрі, ал қатар құрбы тегін бәрі. Сөз керегін берейін, ай, мереке сауық құрарған ауи. Құрарға, ай, отырсың бәрің жайылып, ай, керімі қат сұлу шандыздар толқыға байлай еліп. Бұлардан әй сөйледіген сіндіркілейін несіне, әм айтатын сөзден тайылып, сөйлеші сөйле қасыл тілей, жасаған хаққа сайынып сайынып ауи. Қазына шашып тойлайтын мереке сауы ойнайтын азалдан бізге бұйрық. Той құрады да ей мен керген нешегін жолдас боларымыз қатар құрбы теңдермен. Аға жеңге қарындасы ай қадірлі қалқым сендермен ау. Ау сендермен ей баянда баста тұрмайды. Дүние көшкен керуен, опасыз әй пәнімен көргін. Ал мұна сайраған тіл асыл тән, қазамыз жетсе бір күнің ай, қараңғы қабір жергенген. Ал шешендіктің белгісі, алғада сөйлеп тербелген, ақылдының белгісі ай, алдартын болжап меңгерген. Ал ақылсыздардың белгісі, өлшескен жерде кем келген. Татусыздың белгісі, аузы бірлігің азайып, ай, бытырап шығар шеңгелден. Шеңгелден кетсе ел жұрт ой, қайғыменен қарттар шерленген. Кейінгі жастар құр болмас, жас үлкендерге ай, сайлап ергенден. Жаман кет алмас, әй, мақсатыма жет алмаса, шекарасын бөлгенмен, ай, жақсының қадырын білмесең, ай, несі артық өлгеннен. Татулық достық белгісі, әй, тонауда бөтен емес деп, сыртыңнан билеп емденген. Наразылықтың белгісі, ынтымағы бірік бейбет алдына сенделген. Асыл жігіт белгісі, топты көрсе жөнделген. Кербездіктің белгісі, ай, мақпалығы емзерленген. Адамға адам сөз айтар, әй, адам деп оған сенгеннен әлі. Ай, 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 ай. Ал жақсығаның белгісі қадірлі болса ініге, әй, көз салмаса мініне, алдында тура жол бастап көрсетсе біліп күніге. Ағасы жаман болғанда сүйінеді іні кіміне, сыйласу керек қой ағайын өлмей тұрып тіреде. Жақсы іні белгісі қалмаса қатар серіктен, қадірлің аға белгісі қасына іні ерткен. Інісі ерсе соңына болмай ма сәнді көрікпін. Адам түгіл ау ағашта көруге көркім көрінер, жайнаған гүлдей жапырақ, әй, мейуалы жеміс өрікпін әді. Ай-ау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 
жанар таудай жандырасың. Кеудемде сағыныш боп жаңғырасың. Келемін сары алтындай сабыр сақтап сарғайтын неге ғана сан туғашың. Өктемді бір көрмекше майдан гүлі, қайдың ақмар адам айдан жырым арада жазбақ то шамалы шалғыз өзім айдың нұры. Жаздағау салқын самал ескен желде, көктемді бір көрмекше майдан гүлі, қайдың ақмар адам айдан жырым бақ тол ән шырқаймын шамылып шалғыз өзім айдың нұры. Thank you.
қайнаған ай туған жер. Егінге бай, малға жай, топырағым ай. Кең жайлауға ызғытып мал айдаған ай туған жер. Алатау Алтай өр бар, Көкшетау арқай белі бар. Маңғыстаудан бер қарай Қазақстан ай елі бар. Қазақстан атпен жүрсей айналай алдайлық жол әді заман жайнатты талай қалай туған жер Алатау Алтай өр бар Көкшетау арқай белі бар Маңғыстаудан бер қарай Қазақстан ай елі бар. Маңғыстаудан бер қарай Қазақстан ай елі бар. Жаратушы бір құдайға қылышын тасқа қайрап жаны байға алаштың арыстандай батырлары анттасып серік болып абылайға жолында азаттықтың жан қимаса қазақтың соры қалың бағы қайда өліпті ханның аты бір соғыста қадалып тар қолтықтан зәрді найза хан жығылып шайқалып тұр байрағы дүние төбесінде шыр айналды қазақты мұратына жеткіз алмай арманда кеттім ау деп шын ойланды қапыда жаяу қалған абылайды ұстауға бір топ қалмақ ыңғайланды шыдайды ер сынаққа нар салмаққа бұрша жоқ жанталаста жар салмаққа бетпе бет келді ажал мен қаһарман қан қасқайып қан майданда қарсы алмаққа ер үшін өлімнен де намыс күшті ызадан бектің түгі қарыс шықты тұрғанда хан тағдыры қыл үстінді алдияр аттан деген дауыс шықты қараса жас Жәнібек қара балуан қайтпаған қадың жаудан жалаулаған секіріп түсі қалып тартты ханға көлденең көкдөненді танаураған міндағы көкдөнеммен жөнелдеді жолыңа қарап отыр көп ел деді сен жаяу қаласың ба деген ханға маңдайға жазылғанын көрем деді хан айтты мен жылыстап кете алмаймын мақсатқа қашып пысып жет алмаймын жолдасын жауға тастап жан сауғалап бұтаға бұққан бейба атанбаймын Жәнібек отты көзін сырға тұнған тік қадап деді кезбе ырға тылған хан керек халқымызға қазір сіздей мен өлсем ұл туады бір қатыннан қазаққа жан жағынан қауіп төнді алып шыққар кезеңнен халық тенді кетпеймін деді абылай соғысамын өзіңмен қатар тұра қалып тегі
Жәнібек қонтайшыға қорғылғанша тастаймын өзім сені шалып дедім. Алдияр екеуміз бірдей өлсек жөн болмас, бассыз қалса қазағың есін жиып ел болмас. Елдің қамын жесеңіз жер біздікі десеңіз жөнел деп енді бүгілмей Жәнібектей жан жолдас. Қолтықтан қанды көтеріп көк дөненге мінгізді, жалтаңдаған дөненді тобылғы сапты қамшымен сауырынан бір тартып елге қарай жүргізді. Егесін жерге қаратпай керіле тартқан садақтай көсілте сілтеп тұяғын көденің түбін тепкізбей көлбөшті көк дөнен жебеге жауған жеткізбей көбесіндердің сөккізбей желдей ұшты көк дөнен елдігіммен алаштың ерлігінің тағдырын қыл мойнымен көтеріп өрлей ұшты көк дөнен аманатын алаштың қағанатын қазақтың анталаған дұшпанға бермей ұшты көк дөнен қос өкпесі қысылып қос танауы делдиіп қара қара бұлтты құрсаған жарып шықты көк дөнен алатаудай салмағы қара жердей арбағы абылайдай ханыңды бір ажалдан аман сау алып шықты көк дөнен. Жәнібек енді жауға бұрылады, басына бір түбінің шығып алды, жаяуды тапап өте шығам деген өргеуде намайзасына ұрылады. Жапырса жолбарыстай ер Жәнібек жалт еткен қылышынан қырылады. Бір қалмақ күрзіменен соққан кезде қалқанмен тосып қарсы тұрып алды. Шақ беріп айдарынан ұстай алып атынан тымақтай қып жұлып алды. Анадай шаңғауын атып бұрт еткізіп атына ата жаудың мініп алды. Тиген соң тұлпар ат тақымына далада бөгет бар ма батырылған. Ақырды арыстандай ер Жәнібек қосылып көктен қуат қарқынына. Аруағы абы Жәнібектің асқан екен тарыдай торғауытты шашқан екен. Қоршауын қорқаулардың бұзып шығып ханының оң дізесін басқан екен. Бұлдағы өткен күннің бір дерегі біздерге бар ғой оның мың керегі. Ажалдың аузында тұрған сәтте біреуге атын түсіп кім береді. Ажалдан абылайды алып қалған батырдың көңілімен көк дөнені. Ерлікпен ағнайзаға ту байлаған салмаған дақпырт үшін құрбай балам. Айналдым аруағынан аталардың алдымен өзін емес елді ойлаған. Айналдым аруағынан аталардың алдымен өзін емес елді ойлаған. Мен тау солмайды аяу ей көңіліме де наз. Қоңыр қаз көл жағалай қаңқылдаған оң
күлгай қонеп салғындаған ай. Көңілдей басылың қой атқандай өвенге сал қоңыр қастай саңғылдаған ай. Ақау дейсің қоңыр қаз мен шақи бас, айтқан мен таусылмайды аяу ей көңілімде. Қымбатты көрермен, осымен бүгінгі бағдарламамыз аяқталды. Келесі аптада, яғни әр жексенбі 21:00-де ұлттық арна қосулы болсын. Біз сіздермен келесі кездескенше дейміз.